İt adamın dostu olup табылат. Тарихқа да жүгінсек, ит ең бірінші үйретілген жануарлардың бірі. Қазақ итті тәрбиелегенде күзетші, аңшы, дос қолғабыс етіп үйреткен. Қазақ қоғамында тек екі түрлі итті асыраған. Олар құмай тазы, қазақи төбет. Бұл текті иттер босырмайт, малғайрат, момын, ақылды. Бірақ керек кезінде олар өжеттілігі мен батырлығын көрсететін ерекше жануар болып келеді. Қазақ халқы оларды ит демей, жануя мүшесі ретінде қараған. Мысалы, төбеттердің бейбітшілік пен тыныштықты сүйе тұра, бостан-бос үрген иттердің мойын бұрап алған. Қазіргі қоғамда қаптап кеткен иттердің бұрынғы қазақ елі үшін өте жат нәрсе болған. Мысалы, төрттөбе және басқа қазақи емес иттердің аузынан құртты, яғни кислота, сілекей ағат. Адам қолына жағылған сілекей тәнді ауруға шалдықтырады. Егер бұндай иттер сүйкенсе, не қолын жаласа, қолды топырақпен сүртіп, жетірет сумен жуған. Мұсылман әлемінде ит көбірсе, үйге періште жоламайды деп санаған. Сол себептен мұсылмандар кез келген иттерді асырамаған. İt дәретті бұзат дегені де осыдан. Сондықтан құмай тазы төбет иттерді асыраған. Төрт көз итті өлтіру байырғы кер бала оқиғасымен байланыстырады. Хазрет Ғалидің Фатимадан туған баласы Хусайынды кер бала шөлінде қарақшылар қинап өлтірген. Осыны байқаған Хақ тағыла тонаушылар мен қатыгездерді доңыз бен төрт көз итке айналдырып жіберген. Солардың бірі төрт көз ит Шәймір, Шибөрі, Шакал әлгінгі дейін Кербала шөлінде жүреді екен. Оны жан алу үшін ажалы жеткендерге жіберіп отырған. Қазақ халқы төрт көз итті көрсе таспен атып қуып жіберген. Наурыз кезінде төрт көз итті көрсе қан шығармай күшала у беріп өлтірген. Көне деректерде оларды құрбандыққа шалып қорымдарға көмген делінеді. Қазақтар батыл, ақылды, жүйрік текті тұқымды иттерді ғана асыраған. Оның мәнісі тазы мен төбет иттер иелерінің амандығын тілейді. Қаскүнем жануарлар мен қаскөй рухтардан қорғайды. Сол себептен дана бабаларымыз оларды жеті қазынаға жатқызған. Білгенге маржан. Ешмағамбетов Бауыржан Сатыбалдыұлы.